Мен қалағанымды аламын, тілегіме жетемін. Мен ақшаға ашықпын, ақша маған ғашық. Ақша маған еш қиындықсыз оп-оңай келеді. Өзімнің бай болуыма және қалаған нәрсемді істеуіме рұқсат етемін. Еш қиындықсыз бай бола аламын. Ғалам мені молшылыққа бөлейді. Мен бай, табысты адам болуға лайықтымын. Менде әрдайым артық ақша жүреді. Қазір өмірімдегі ақша ағымы өте жақсы. Мен банкте ақша сақтауға және жинауға лайықпын. Мен бар жақсылыққа лайықпын. Ол өмірімде дәл қазір орын алады. Мен қаржылай тәуелсізбін және бар қажетімді өтей аламын. Мен бармын, баймын, менде бәрі бар, мен бақыттымын. Өркендегенді ұнатамын және оны әлеммен еркін бөлісемін. Менің кірісім күннен күнге өсуде. Маған бай болған ұнайды. Ұлы байлық маған қарай ағылуда. Өркендеу жолындағы бүкіл кедергілер берекеге ұласып кетеді. Менің санам пайдалы идеяларды тартатын қуатты магнит. Барлық қарым-қатынас сәтті өтетіні үшін қуаныштымын. Қазір мен өзіме ұнайтын нәрсемен айналысамын. Менің әр күнім таңғажайыптарға толы. Менің жұмысым тамаша, қызмет жолым керемет. Жақсы айлық алу үшін жақсы жұмыс істеймін. Маған берілген барлық игіліктер үшін Жаратушыға зор алғыс білдіремін. Өз өмірімде жақсы нәрселерге ие болуға және одан ләззат алуға мүмкіндік беремін. Бұл сөздерді бір оқып шыққаннан кейін санаңызға молшылық ағымы кеңейе түскенін сезінетін боласыз. Сіз маған тіркелсеңіз, өкінбейсіз. Мен тек пайдалы және керемет ақпараттар айтатын боламын. Сізге тағы қандай ақпарат керек, комментарийге жаза кетіңіз. Мен оқып жауап беремін.